Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен пирог сникерс дайындаймыз. Ең алдымен жұмыртқамызды, қантымызды салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Жақсылап миксерлеп алғанымыздан кейін, қопсытқышымызды, бөлме температурасына тұрған сарымайымызды саламыз. Бұны да жақсылап араластырып аламыз. Араластырып алғанымыздан кейін ұнымызды саламыз. Қақауымызды саламыз. Жақсылап миксердің лақтатқысын ауыстырып, араластырып аламыз. Қамырымызды миксердің көмегімен араластырып, қолымызбен біріктіреміз. Біріктіріп, әдемілеп қамыр жасаймыз. Өте жұмса қамыр шығады. Мен қамырды екіге бөлдім. Кіші бөлігін алып қалдым беткі бөлігіне. Мен 24 сантиметрлік формада жайып шықтым. Міндетті түрде бөртегін шығарып алыңыздар. Тегістеп, әдемілеп қамырымызды дайындап алғанымыздан кейін кремімізді дайындаймыз, өте қарапайым крем. Майонез сгущенка мен соленый арахисті салып, араластырамыз. Дайын болған кремімізді енді формамызға құйып, тегістеп шығамыз. Қалған қамырымызды өз қалауымызша бетін жабамыз. Бетін сетка етіп жапсаңыздар да болады. Өзіңізге қалай ыңғайлы, солай жасасаңыз болады. Міне дайын 180 градуста пісіп шықты 35 минутта. Бетін әрлейміз. Бетін өзіңіз қалауыңызша әрлесеңіздер болады. Пісіп шыққаннан кейін 2 сағатқа тоңазытқышқа салып қойыңыздар. Өте жұмсақ, дәмді, әдемі пирогымыз дайын болды. Майыңыздың проценті қаншалықты жоғары болса, қамыр соншалықты жұмсақ болады. Өте дәмді. Ас болсын.